Тәтті ұйқыда жатыр еді, біреу түрткендей болып оянып кетті. Таңның әлі ата қоймағанын сезініп, көзімді ашсам, ұйқым ашылып кетер деген оймен көрпесін қымтана түсіп, әр қарай ұйықтай бермекші еді. Құлағының түбінен әлдекімнің терең тыныстап демалғанын естіп, ұйқысы шайдай ашылды. Астапыралла, бұл кім? Кімнің тыныстағаны соншама абайқын естіліп тұрған? Неше жылдан бері жалғыз өзі ұйықтайтын жатын бөлмеде бөтен біреу қайдан пайда болған? Ала көлеңкеде бөлме тым-тырыс тыныштық, ғайыптан пайда болған белгісіз адамның бір қалыпты дем алысы, әлде қандай құпияны бүктемей тұрғандай, аң-таң қалып, үрку ме, таңырқау ма, әлде алаңдау ма, әйтеуір аласапыран бір сезімнен жүрегі өрекпіп, көңілі алабұртып қоя берді. Орнынан тұрайын деп еді, буын-буыны дірілдеп, белгісіз бір күш төсекке байлап тастағандай, жатқан жерінен қозғала алмады. Адамның тыныстаған еді. Ап-айқын, дәл қасынан сезіледі. Құдай-ау, бұл кім өзі? Біреу бас салатындай қозғалуға қорқып, көзінің қиығын салып еді. Шындығында да бұған арқасын бере, қанмен қаперсіз ұйықтап жатқан біреуді көрді. Кеудесінен шығып кетердей болып тарсылдаған жүрегін күшпен басып, сәл отырды. Құдай-ау, бұл кім өзі? Келесі сәтте қалың ұйқыда жатқан одан өзіне төнер еш қатер жоғын түсініп, енді анықтап қарады да күйеуіне ұқсатты. Сол сияқты, денелі, жауырынды екен. Ең бірінші ойына келгені екеуміз ажырасып кеткен едік қой, қашан татуласып едік деген ой болды. Әрі ойлап, бер ойлап, татуласқандарын есіне түсіре алмады. Татуласпасақ, ажырасқалы бері кездескен жоқ едік. Ендеше, мына жатқанына жол болсын, қайдан, қашан келген? Үйге қалай кіріп еді өзі? Ойланып, оның үйге қашан келгенін есіне түсіре алмады. Бірақ есіне түссін түспесін, одан енді келіп кетер ештеңе жоқ. Көрместей болып кетістік деген күйеуі міне төсегінде жатыр. Сол-солақ екен, ойпырмай, енді ел жұртқа не бетімді айтамын? Дос жаран, туған туысқандар, ажыраспаңдар дегенде көнбеп едім, енді келіп ұрланып төсекке жатқанымыз не? Масқарай деген ой санасын инемен шаншып өткендей, тұла бойы бір ысып, бір суынды. Ұйқыдағы қонағының қапеліне ештеңеде кіретін жоқ сияқты. Шөлдеп жатыр ма, әлде түсінде тамақ ішіп жатыр ма екен, ара-тұра тамсанып жатып оянады. Үстіне жамылған ақжайманың бір шеті иығын жауып, екінші шеті астында қалыпты. Бұл ақырындап қана аударып түсірді. Сақ қимылдақ демін ішіне тартып, қасында жатқан күйеуінің жауырынына бажайлап қарады. Өзі бұрынғысынан да толасы кетіпті ғой, деп ойлады. Іле ішінен екінші бір ойы, күйлі шығар, сенен ажырасып, жүдеп жадап жүр деп бедің, деп өзіне қарсы дау айтты. Жүдеп жадамай, жауырынның домаланып, қоңданып алғанын іштей сәл ренжіп қалған сияқты. Тамақ сау еді байғұс, сонысын дәл таныған біреу қолына кіргізіп ала қойған ғой. Бақытты кезімізді, балаларды қиып кетіп, ішкен тамағы бойына қалай сіңіп жүр екен? Іштегі екінші дауыс сықылықтай күлді. Жұрттың бәрі сен дейсің бе? Жана азабын татып, уайым жұтып, санаңды сан сауал сансыратқанда не таптың? Жүрсің ғой, инеліктей, қатып семіп, ал ол қашанда өз жанының рахатын күйттей білген. Солай өмір сүре білу керек. Я, өмір сүре білу керек екен. Ілуде бір жұптың басына қонған бақыт құсын қолдан шығарып алғандары сол өмір сүре білмегендіктерінен болар. Әйтпесе екеуі бір-бірін қалай сүйіп қосылып еді. Жазда 2 ай каникулға кеткенде ол көкетайым қалың қалай деп күн аралатып хат жазатын. Көктем шығар шықпаста ал қызыл қызғалтақ әкеліп сыйлайтын ше. Оның отбасының қоңырқай тұрмысы туралы жақсы білетін бұл, маған гүл алмай-ақ қойшы деп қиылатын. Мен сені онсыз да жақсы көрем ғой. Кейде оның арқасына арқасын сүйіп, көк аспанға көз тігіп, қияулды ұнататын. Сондай сәттерде өзін қандай қаннен қаперсіз, дауылдан да, жауыннан да, оның кең жауырында қалықтап, аман алып қалатындай көрінетін.
бейқам ұйықтап жатқан күйеуінің жауырыны алғашында әлде бір сезімдерге жетелеп бара жатқандай еді. Тұтқиылдан киліккен ішкі даусы ол сезімін су сепкендей басты. Неменеге үгітіп бара жатыр? Әлде ол от басының берекесін кетіргені соншалық тыныш отырып ас суларыңды іше алмай қалғандарыңды ұмытып кеттіңдер ме? Өздері тіленіп телефон шалатын арсыз әйелдердің жетегінде кеткенін, ал некеңді балаларының болашағын сол үшін құрбандыққа шалғанын қалай ұмыттың? Бойын жиып ала қойды. Қалай ұмытсын? Өмір бойы ұмытар ма сол қорлықты? Досқа күлкі, дұшпанға таба етіп кеткені ойына түсіп, қаны басына шапты. Қарашы, адалдықты аттап, дүниені бүлдіріп, мұның жарасымды жұптық өмірге деген сенімін тасталған етіп, енді түк болмағандай ұйықтап жатқанын. Қайдан келген, қалай келген, беті бүлк етпей, келген ізімен кері қайтарайын деп, оны жұлқып оятпақшы болып, қолын соза беріп еді. Сол қалпы қатты да қалды. Жатқан адам күйеуіне мүлдем ұқсамайды. Құдай-ау, бұл кім сонда? Мұндай жақындықта болатындай ешқандай танысы жоқ. Бір жатса қасында, мейлі бұрынғы болса да күйеуі ғана жату керек. Әрине сол. Арада бақандай 5 жыл өтті. Өзгерген ғой. Уақыт кімді де болса өзгертеді. 5 жыл бойы көрмеген соң әрине ұқсамайтын болып көрінеді. Бөтен біреумен төсекте жатпақ түгілі үйге кіргізуші ме еді? Ал күйеуін балалары кіргізген ғой. Қанша дегенмен әкелер емес пе? Қимайтын шығар. Көңіл түбінде күдігі өсіп бара жатса да, өзінен өзі қасында жатқан күйеуім ғой деп сендіргісі келді. Сол ғой, сол деген ой дүк соғып тұрған жүрекке ырғақымен қоса қабаттаса қайталанып санасына шегеленіп жатқандай. Айтпақшы, бұл ойының шындығында көз жеткізудің бір амалы бар екен-ау. Қалайша ұмытып кеткен. Оның сол жақ жауырынның астында көздің қарашығындай меңі болатын. Екеуі ары тәтті шақтарда күйеуін қаусыра құшақтап, сұқ саусағының ұшымен сол меңді басып, зың-зың сіздің үйге кіруге бола ма екен дейтін ойнақыланып. Сосын оның епті қолдары мұның мойнын, арқасын сипалай, өне бойын шым-шым еткізіп, аралап келіп, белінен тарта құшақтайтын. Ыстық демі кеудесін, тамағын шарпи, не бір тәтті сөздерді күбірлей айтқан жары, дүниедегі ең сұлу, ең тәтті, ең асыл жан өзі екеніне, ешкіммен ешқашанда тап мұндай күй кешпегеніне сендіріп, көңілін көктемдегі дариядай тастатын. Мұны көзінен, ернінен елжірей сүйіп, хас шебердің қолына түскен саз балшықтай илеуге бейіл денесін құшырлана бауырына басқанда, лау ете қалған ләззат отынан талықсып, өртеніп кете жаздаушы еді. Сосын бір қызығы, мұның рахат кешкен тәні балбырап, жаңағы ләззатты шақтың талмаусырауын тағы да ертегідегідей күй кешіп, күйіп жанудың құмарлана тілеп тұрғанына қарамастан, тап осындай оң жағына аунап түсіп ұйқыға кететін. Тек жауырындағы көздің қарашығындай меңі ғана көзді арбап, кел деп тұрғандай болатын. Тағы да еске түскен елестер жетегінде кетіп бара жатқан екен ғой. Я айтқандай, сол меңін ашып көрмейін бе? Қанша толсын, не жүдесін, күнге күйсін, бәрібір меңі өзгермейді емес пе? Сол оймен бұл оның иығын жапқан ақжайманы ақырын ғана ысырып тарта бергені сол еді. Ұйқыда жатқан адам оқыс бұрылып, мұны құшақтай алды. Қарулы қолдармен қапсыра құшақтап, көзінен, бетінен, тамағынан құшырлана сүйіп, еркін билеп әкетіп бара жатыр. Сүйе бастағанда күйеуі емес екенін бірден ұққан. Ол бұлай сүймейтін. Сонда бұл кім? Жан таласып бар салмағымен жанши басқан адамның құрсауынан босанып шықпақшы болып тырбанып еді. Қарулы қолдар тыпыр еткізбеді. Қимылы батыл, шалт болса да дөрек емес. Тынышталайтын дей ме, иығынан жеңіл қағып, шашынан сипап қояды. Сонысына қарағанда ойында зорлық көрсету, қорлау жоқ сияқты. Япырау, кім бұл сонда? Жібер деді. Бұл қыстыға тіл қатып.
Қазір айқайлаймын деуіндегенмен көңіл түпінде балалар шошып кетсе деген уайым болған. Мына түрімді көрсе масқара деген ұялыс қатар бойын көтерді. Құдай-ай, енді қайттым, босатшы деді. Жылы сөйлесем босатар деген сыңаймен үміттене жармасып. Босатшы, сөйлесейік. Ол бірақ босатар сыңай танытпады. Тілде қатқан жоқ. Керісінше, мұны бауырына баса, шашынан емірене иіскеп, маңдайынан бетінен өпті. Содан болуы керек, мұның бойындағы қорқыныш мүлде ғайып болып, бір сәт тынышу тапты. Көңіл түкпірінде бұл адамның жаман ниетпен келмегеніне сенімдеді. Бірте-бірте нығая бастаған бұл кім деген сұраққа жауап таппай, бәрібір тыншымасы анық еді. Сондықтан бұл енді күтпеген қонақтың тым болмаса бетін көргісі келіп, оның басын өзінен кері итерді. Мұның ойын сезіп қойғандай, ол бетін біресе мұның мойнына, біресе төсіне көміп, жүзін көруге мүмкіндік бермеді. Жай ғана жүзін жасырып қоймай, ерінге тиген ерін өбіп өтеді. Келесі сәтте бір қолымен мұны қаусыра құшақтап, екінші қолымен өн бойын аралап кетіп еді. Ұмыт болған сезімдер лап етіп оянып, мұның буын босатып, әлде мүлде бір әлін құрғатты. Шашынан, арқасынан сипалап, әрі қарай жылжып бара жатқан қолы бейне бір артында от тастап бара жатқандай, бүкіл денесі ду етіп қоя берді. Бұдан әрі арпалысуға әлі келмесін түсініп, шарасы таусылған соң бетіңді көрсетші, деді сыбырлап. Ол естімеген адамша мұны төсінен, тамағынан сүйіп келіп, ерніне жабысты. Қалайда бөтін көрсетпеуді серт еткендей, ақжайманы бастарынан асыра бүркеніп алыпты. Сосын осы кезге дейін оны итермелеумен болған мұның қолынан ұстап, алақанын бетіне басты. Әр саусағын талдап сүйіп, еріні қолының сыртынан білегінен өпті. Өрлей бастады. Ойнағандай, тістеріңкіреп, кейде тілінің ұшымен қытықтап қоятынын қайтесің. Бүкіл денесі ән салғандай масайрап, бой еріп бара жатса да, сонау көңілінің түкпірінде тұрған бұл кім деген сұраққа мына бір рахат әлемге алаңсыз сүңгіп кетуіне кедергі жасап, әлде бір қолайсыз сезім көңілін қобалжытып мазасын ала берді. Бірақ бірте-бірте ол сезім де өлеусіреп барып өшіп, бұрын соңды бастан кешпеген алапат құмарлық сезім бойын билеп, еш нәрсені ойлауға шамасын келтірмей, үйіп төгіп әкетіп бара жатқанын мойындамасқа шарасы жоқты. Шындығына келсе, қазір оның ғажайыптан пайда болуы, төменге жатуы бағанағының ашуын келтірмей, керісінше керемет қуанышқа бөлеген. Қабырғасын қаусыратып жіберетіндей қуатты қолдардың өн бойын емін еркін аралаған қозғалысы, сәт өткен сайын аймалап өпкені бәр жанына жағып, сонау ғажап сәттің таусылмасын тілеген. Тек мазасын алып, ызыңдап тұрып алған сол бір ғана сұрақ болмаса, мейлі, болар іс болсын, бірақ кім екенін айтпағаны, тым құрыса бет жүзін көрсетпегені дұрыс емес қой. Бойын билеген құмарлық отына күйіп жанып бара жатса да, білмейтін, танымайтын адамның арқынан шыға алмай қалғаны, жастықтай жаншылып көрпедей төселгені ұят екендігі туралы ой санасын тағы бір түйреп өткендей болды. Денесі дір-дір етіп, әулетті қолдардың емін еркін қозғалғанына қарсылық жасағандай болды. Бірақ бұл алғашқыдай емес, тым әлсіз қарсылық еді. Дүниені шыр айналдырып, ақыл есін алған сезім тасқыннан, өне бойын үйітқан тәтті ләззаттан айырылып қалғысы келмей, талықсып бара жатып, бетіңді көрсетші, деді бар болғаны. Ол тағы да естімеген сыңай танытты. Мұның қолын ұстап, тартыңқырап, өзін еркелеткенін, сылап сипағанын, қайталайтынын білгендей, беліне қарай икемденді. Енді бұл ашуланайын деді. Үстінен жаншылған салмақ жанына майдай жағып бара жатса да, бетін көріп қалудың оңтайлы сәті түскенін сезіп, оның басынан, құлақ тұсынан
қатты ұстап жұлқи кері итерді де оянып кетті. Атып тұрып дел-сал болып өңі мен түсін ажырата алмай біраз отырды. Алқынып ентігін біразға дейін баса алмады. Денесі де оттай жанып, тура түсінгендей құмарлық билеп дуылдап тұр екен. Оның ыбыстық алақанның табы әлде басылмаған сияқты. 12 мүшесін иіткен сиқыр сезімнің иірімінен жұлқынып босай алмағай жанталасты. Ақыры осыншалық тәтті сәттің бар болғаны түс екенін түсініп, өзін өзі ұстай алмай күйінген адамша булыға жылап жіберді. Жастығын құшақтап өксіп жатып, ол құрғырдың бетін қайтетін едім деп ойлады.